Алматыда универсиада мұрасы жобасы басталып кетті. Кеше ғана аяқталған кешенді сынның кейінгі ұрпаққа қалдырар мұрасы мол. Ең бастысы сол мұраларды ел игілігі үшін пайдалануға жет. Универсиада мұрасы аясында атлеттер ауылындағы 140 мыңнан астам тұрмыстық заттар, оргтехника, арнайы қондырғылардың барлығы Алматы қаласының 500 әлеуметтік мекемелеріне таратылады. Оның ішінде қаладағы аурухана мен емханалар, мектептер мен ардагерлер үйі және бала бақшалар бар. Еліміздегі қысқы спорт түрлерін дамыту мақсатында байрақты бәсекеден қалған спорттық құрал жабдықтар қалалық және республикалық спорт мектептеріне берілетін болады. Төрешілердің жұмыстарын сапалы түрде атқару мақсатында қазір арнайы қондырғыларды үлестіру мақсатында бірқатар қауымдастықтар мен келіссөздер жүргізілуде, дейді дирекция басшылары. Сондай-ақ, универсиада мұрасы аясында қаладағы тұрмысы төмен және көпбалалы отбасылардың баспана мәселесі де оңтайлы шешеді деген ойдамыз. Осы универсиада ойындарын ең үлкен бір мұраларының бірі осы атлетикалық қалашық болып табылады. 1748 пәтер қарастырылған аталған атлетикалық қалашықта. Бүгінгі таңда осы мемлекеттік бағдарлама аясында осы негізгі тізім бойынша жасақталып, наурыздың 22-сіне дейін бүкіл иелеріне тапсырмақшы.